Жетісай аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Әділхан Әбжанов пен аудандық жұмыспен қамту орталығының директоры Жұмағали Төреқұл бастаған жұмысшы топ елді мекендерді аралауда. Басты мақсат ауыл мен аудандағы тұрғындарға мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмекті алудың 2020 жылдан бастап қолданысқа енгізілген жаңа ережесін түсіндіру. Алдымен жұмысшы топ Ералиев ауылдық округі мен Абай ауылдық округіне табан тіреді. Мұнда сала мамандары көп балалы аналармен жүздесіп, мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмектің жаңа түрін, оның алу жолдары мен заңдылықтарын, ереже талаптарын түсіндірді. Тұрғындардың сұрақтарына атаулы әлеуметтік жәрдемақыны кімдер қалай алады, былтырғы жылғыдан қандай өзгерістер мен толықтырулар бар деген сұрақтарға жауап берді. Әлеуметтік жәрдемақының негізгі мақсаты еңбек рыногына енгізу, жұмыспенен қамту, ол жәндегі тиісті азаматтар өз семьясы жәндегі 1, 2, 3, болмаса 5-6 баласын өздері асырап жүргенге жәрдем беру. Бұл жерде жәндегі берсе де береді, бермесе де бермейді деген мәселе жоқ. Берсе де береді деген мәселе мемлекеттік жәрдемақыда. Және 42 мың, 53 мың, 63 мың, 74 мыңда. Бұл жерде жәндегі ешқандай табыс, еш нәрсе есептелмейді, мемлекет береді болды. Ал екінші бағыт бойынша бұл әлеуметтік жәрдемақы. Мемлекет өзінің ыңғайына, жағдайына қарай береді. Биылғы жылдан бастап мемлекеттік атаулы жәрдемақының жаңа түрі қолданысқа енгізілді. Оның ережелері мен заңдылықтарында бірқатар өзгерістер бар. Міне осы тұрғыда сала мамандары жәрдемақыны алуда кездесетін қиындықтардың алдын алу, көп балалы аналарды әуре сарсаңға салмау мақсатында әрбір округке арнайы бір маманнан бөліп жатқандығын атап өтті. Яғни сол мамандар құжат қабылдайтын комиссиямен бірге отырып, құжаттардың кем-кетігінің бәрін бір жерден туралайтын болады. Бекболат Садуов, Азат Нысанбаев, ақпарат, Жетісай ауданынан.